Бауырға басқаны үшін, даладай дархан пейілі, жанындай мөлдір аспаны үшін. Қамқалы тонын кигізіп, ас суын алдан тосқан үшін. Тіліміз бен ділімізді сақтап, қатарға қосқан үшін. Ризамын қазақ халқына. Ел намысын қорғайтын жарыстарға өкілеп қосқаның үшін. Ризамын елім саған. С распахнутой для всех, как степь, душой и с помыслами чистыми, как небо, делился с нами ты, мой брат степной, и кровом, и одеждою, и хлебом. На состязаниях за престиж страны есть то, что вдохновляет на победу, как побеждали и отцы, и деды под мирным небом и в огне войны. Айналдым ата мекенім, сансыз жылдар аңсатып. Өрдалам өзен тау қызым, құмарта жұттық алыстан, жұпарын жусан жалбыздың. Ата мекенге сағыныш, қаншама әнге салғызды, қаншама елге барғызды. Таппадым саған бара-бар, Қазақстаным жалғызым. Шексіз саған алғысым. За результаты славных достижений, за то, что я могу идти вперед, за мудрость наших старших поколений. Благодарю тебя, родной народ. В честной борьбе за рекорды сожму всю волю в кулак, чтоб возвышался гордо наш казахстанский флаг. Алыста жүрген ағайын, даңқыңа сенің сүйініп, амандығыңа сыйынып, тамбаған сансыз мадақтан. Сыртта жүрген сан қазақ, тілеуіңді тілеп, таң атқан, ата жұртын алаштың, мәңгелет деп жаратқан. Ризамын елім саған. Мы организовали антиядерное движение Невада-Семипалатинск, чтобы бороться за прекращение испытаний ядерного оружия в Казахстане. Бастамаларын бағалы, әлемді саған қаратқан, өнеге тұтып қаншама ел, көз тіккен сансыз тараптан. Ризамын елім саған. Истоки вдохновения в любви к родителям, избраннице, ребенку, к друзьям, рассветным птицам звонким, дворам, уже разбуженным людьми. Истоки вдохновения в любви, знакомые с детства улицы, прохожим, к своей стране, настолько не похожи ни на одну из стран, где не живи. Истоки вдохновения в любви, к дыханию и музыке природы, в любви и благодарности к народу. Судьба, великий мой народ, благослови.